Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін қазақ тілі сабағынан бірінші бөлім 24-ші сабағымызды бастаймыз. Дауыссыз Қ мен Ғ. Алдымен балалар лайк басып, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар, я? Қ, Ғ әріптерінің жазылуы емлесін білемін. Мәтін мазмұны бойынша қойылған сұрақтарға жауап бере аламын. 22-ші жаттығу. Бағандағы сөздерді оқы. Сабақ сабағы, парақ парағы, ұршық ұршығы, жарық жарығы, бұлақ бұлағы, қасық қасығы. Сөздерді салыстырып, сөз соңындағы Қ дыбысының Ғ-ға өзгеруінің себебін айтып көр. Өз қорытындыңды төмендегі мәліметпен салыстыр. Қ дыбысына аяқталған сөздерге дауысты дыбыстан басталатын жалғау жалғанғанда Қ дыбысы Ғ дыбысына айналады. Ғ дыбысы ешқашан сөз соңында келмейді. Ғ әріпі сөздің соңында жазылмайды. Қ-ға аяқталған сөзден кейін дауысты дыбыс келсе, Қ дыбысы Ғ-ға айналады. Мысалы, достық достығы, атақ атағы, құшақ құшағы. Балалар, біздің мәліметіміз болжамымызға сәйкес келді, я? 23-ші жаттығу. Өлеңді тыңда. Құрақ құрау. Әжелер киім тіккенде тастамапты қиықты, әр алуан қиық түскенде дорбаға салып жиыпты. Көп киім тігіп біткенде қиыққа дорба толыпты, қиықты сәндеп тіккенде құрақ көрпе болыпты. Оразақын Асқар. Өлең мазмұны бойынша берілген сұрақтарды толықтыр және оларға жауап бер. Бірінші сұрақ. Әжелер киім тіккенде нені тастамайды? Міне мына жерге жаздық. Матаның қиықтарын тастамайды. Өлеңде келтірілген тастамапты қиықты. Екінші сұрақ. Қиықты қайда жинайды? Жазамыз. Қиықты дорбаға салып жинайды. Мына жерде өлеңде келген дорбаға салып жинапты. Үшінші сұрақты өзіміз өлеңге сүйене отырып ойымыздан жазамыз, я? Мен мына жерде қиықтан сәндеп не тігіпті? Жауап береміз. Қиықтан сәндеп құрақ көрпе тігеді. Келесі. Қиық құрақ сөздеріне ы дыбысын жалғап жаз. Не байқадың? Қиық ы дыбысын жалғаған кезде қиығы. Қ дыбысы Ғ дыбысына айналып кетті. Құрақ құрағы. Қ дыбысы Ғ дыбысына айналып кетті. Бұл жерде осы ережені пайдаланады екенбіз, я? Қ дыбысына аяқталған сөздерге дауысты дыбыстан басталатын жалғау жалғанғанда Қ дыбысы Ғ дыбысына айналады. Ғ дыбысы ешқашан сөз соңында келмейді. 24-ші жаттығу. Көп нүктенің орнына Қ, Ғ әріптерінің тиістісін қойып, сөйлемдерді көшіріп жаз. Бір қозының аяғы сынып қалған екен. Қайрат қозыны аяп үйге алып келді. Атасы оның сынығын орнына салып, кейін қозының аяғы жазылды. Яғни тиісті әріпті қойдық, Ғ әріптерін қойып жаздық, я? 25-ші жаттығу. Өлеңді көркем жаз. Дәптерімізге әдемілеп осы өлеңді көшіріп жазамыз. Сосын қарамен жазылған сөзде қай дыбыс өзгеріске ұшыраған? Оның себебін түсіндір. Бізде өлеңде қарамен жазылған сөз ардағың. Ардақ, я? Қ әріпінен кейін Ғ әріпі жалғаннан кейін ардағың болған. Ғ әріпіне өзгерген. Яғни мына ережеге сәйкес Қ дыбысына аяқталған сөздерге
Дауысты дыбыстан басталатын жалғау жалғанғанда қ дыбысы ғ дыбысына айналады. Бірақ ғ дыбысы ешқашан сөз соңында келмейді. Шығармашылық үзіліс. 26-шы жаттығу. Ойын жұмбақтардың шешуін тап. Қармағы бар қолында, кімді айттым, ойымда. Бұл жұмбақтың жауабы балықшы. Келесі жұмбақ. Құрығы бар қолында, кімді айттым, ойымда. Бұл жұмбақтың жауабы бақташы. Келесі жұмбақ. Қалағы бар қолында, кімді айттым, ойымда. Бұл жұмбақтың жауабы сылақшы. Міне балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.